Күнтәртіпне сай келесі болып мүмбеден шебер әсті ұйымның директоры Қайыр Қарабаев баянда марсады. Онда бергілі болғанда бүгінде қыс мезгіліне қажеті техникалар даярланып, жанар жағармай қорда қарастырылған көрінеді. Қызметкелер жұмыс кеймдермен қамтамасыз етілгенде болса керек. Осы ретте шағар барсы алдағы кезеңде тұрғындар тарапын шағымдар түспеу үшін жұмыстарды сапалы түрде атқару қажеттігін ескеріп өтті. Өзара әрекет ету кестесін жасау қажет. Биылғы қыс маусымын ойдағыдай атқарып шығамыз деген үміттемін. Тұрғындар тарапынан шағым түспейтінде көктайғақтарды қоммен жабу, жолдарды дер кезінде қардан тазалау сынды жұмыстарды сапалы атқару керек деді шаһар басшысы. Жиналысында Степногор жылу электр орталығының қызметі мен қыс мезгіліне әзірлігі де сөз болды. Мекеме директоры Валерий Донцовтың сөзіне сенсек, көмір қоры 100400 тонна, мазут 313 тоннаны құраған. Сондай-ақ жөндеу жұмыстары 96%-ға орындалған көрінеді. Бұл тұрғыда қала әкімі жабдықтарды жаңарту бағытындағы шаралары барысы қызықтырды. Мұнда белгілі болғандай, қазіргі таңдағы тарифтердің төмендігінен жылу орталығындағы жабдықтарды толықтай ауыстыру мүмкін болмай отырса керек. Электр қозғалтқыштар, сорғыштар сатып алынды. Биылғы жылы біз жаңа сорғыштарды орнаттық. Біздегі тарифтермен қазіргі таңда қандай да бір жаңа жабдықтарды сатып алу мүмкін болмай отыр. Соған қарамасын, инвестициялық қаражаттар есебінен мүмкіндігінше жабдықтарды жаңартуға тырысып отырмыз, деді директор. Жоспарлы кеңес барысында Степногорс энерготранзит серіктестігінің директоры Юрий Савченко және жылу электр мекемесінің басшысы Игорь Лысенко ақпарат ұсынды. Соңғы баяндамашы тұрғындардың ыстық судың тазалығына байланысты жасаған шағымдары бойынша түсініктеме берді. Қазір таза емес ыстық су болған тұрғын үйлерді белгілеудеміз. Мұндай келеңсіздік негізінен батареядағы суларды жуу кезінде кейбір пәтерлердің тазалау жұмыстарына қатыспауынан болуы мүмкін. Яғни көктем айларында пәтер иелері батареяларын уақытша сөндіріп, кейін жуу жүрген кезде бұл жүйеге қатыспаған болу керек. Сол себепті жылыту жүйелерін іске қосқанда іште қалған таза емес сулар айналымға кіреді, деді жауапты жүйе басшысы. Бұл ретте қала әкімі алдағы уақытта мұндай олқылықтарды болдырмау мақсатында қазірден бастап қамдану қажеттігін атап көрсетті. Сонымен қатар құбырларды ауыстырған соң абаттандыру жұмыстарын естен шығармау қажеттігін де тілге тиек етті.